Оқу жылы аяқталды. Оқушылар Алтын-Ұя мектебінен түлеп ұшты. Асқақ армандарына қол созуды. Бірі ұлттық бірыңғай тестілеуді енді тапсырып жатса, енді бірі тапсырып та қойды. Солардың бірі Мансұр Серіков. Ол Әлихан Бөкейхан атындағы нөмір 25-ші орта мектептің түлегі. Тестілеуде жаңадан қосылған бейіндік пән, информатика және математиканы таңдаған. Жас талапкер бірінші мүмкіндіктен ақ 116 балл жинады. Бұл мектеп бойынша ең жоғарғы көрсеткіш екен. Айта кетейік, 22 маусымда екінші рет сынақтан өтеді. Өзі IT саласына түсуді жоспарлап отыр. Өйткені қазір бұл мамандыққа деген сұраныс көп. Мен математика пәнін ұнатамын. Сондықтан да мен ұбытыдан информатика-математика комбинациясын таңдадым. Негізі мен ұбытыдан жоғарғы балды алдым. 116 балл. Грантқа түсем деп ойлаймын. ОБТ барысында өте қатал болды, онда көшіруге мүмкіндік болған жоқ. Сондықтан да мен өз күшіме сеніп жоғарға бауды алдым. Болашақта мен IT маманы болғым келеді, себебі мен өзімді IT маман болып көремін. Болашақта мен Астана қаласына жаңа университетке түскім келеді, Астана IT университеті деген. Себебі онда жалақы жақсы және жұмысты оңай табуға болады. Ал Гүлжамал Сулейманова университеттің түлегі. Қазақ тілі мен әдебиеті мамандығына оқыған. Жуық арада қолына дипломын алады. Мен бұл мамандыққа өз қалауыммен келдім. Бұл университетке неге түстім? Шамамен 8-9 жасымда, қателеспесем, осы бірінші корпустың жанында қайын ағаштарының қасында фотоға түскемде және әпкеме айтқам. Осы университетке мен түсем, бұйырса деп. Оқу бітірген соң осында түстім, бірақ тегін емес, ақылы түрде 3 жыл еңбектеніп мен грантты ұтып алдым. Гүлжамал Сулеймановаға жұмыс жоғары оқу орны тарапынан ұсынылыпты. Алдағы уақытта жас маман Мамлют ауданындағы Дубровное селосына аттанады. Нәзік жандының бұған көңілі толады. Себебі ауылға жас мамандар қажет. Болашақ біз секілді жастардың қолында дейді. Жалпы Гүлжамал Сулейманованың тобында 40 студент бар. Оның 70% ауылды жерде жұмыс істейтін болады. Университет мені жұмыспен қамтап қойды. Дубровное ауылында орта мектепте бұйыртса өз мамандығыммен жұмыс жасаймын. 42 айында Сәбит, Ғабит, Шохов, Мағжан ауылдарына саяхат жасатқан болатын. Сол жердегі әдемі көріністерді көрдік, мектептеріне бардық. Мектептеріне барған кезде бізге айтты, көптеген мұғалімдер, оқушылар қаптап бәрі қалаға кетіп жатыр дейді. Ауылда тек қана қарт кісілер ғана қалып жатыр деп. Енді осыны бір өзіміз жастар болып қолға алып, ауылымызды көркейтуіміз керек. Себебі біз көркейтпегенде кім көркейтеді? Босқа 4 жыл оққан жоқпын, сондықтан өз мамандығымда қалған дұрыс. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінде мансап және жұмыспен қамту орталығының жұмыс істеп жатқанына 5 жыл болған. Негізгі мақсаты түлектерді жұмысқа орналастыру. Былтырғы жылы жас мамандардың 83% тұрақты қызмет орнын тапқан екен. Биыл жоғары оқу орнын шамамен 2000-ға жоқ студент бітіреді. 2022 жылы 2013 түлек оқуын тамамдаған болатын. Оның ішінде 1181 грант мамандығымен оқуын тамамдады. Және де 326 студент серпін бағдарламасын оқуын аяқтаған болатын. Және де 1658 студент ол жұмыспен қамтылды. Және де серпін бағдарламасымен 273 студент жұмыспен қамтылған болатын. Және де физика, математика және ауыл шаруашылық мамандықтарына көп грант бөлінді. Мемлекеттік өндірістік мекемелерге жұмысқа орналасу оңайырақ болады. Және осы мамандықтар көп сұранысқа ие. Жұмыс орындарын табуға тырысып жатырмыз. Ол ақпарат енді жұмысқа орналасты, орналаспады деген ақпараттарды 42 айына қарай нақты ақпарат бере аламыз. Елімізде жастар арасындағы жұмыссыздықпен күрес қарқынды түрде жүріп жатыр. Мәселен, осы мақсатта жасыл ел, дипломмен алуға, серпін, жастар елтірегі және жастар практикасы секілді бағдарламалар құрылған. Әрі бірнеше жыл қатарынан нәтижелі жұмыс істеп жатыр. Осы жобалар аясында жыл сайын республикамызда 100 мыңға жоқ жасты еңбекпен қамту жоспарланып отырады. Аснури Абдулла, Вадим Ударисов, МТРК.